Саламатсыздар ма? Бүгінгі эфирімізге қош келдіңіздер. Тегін денсаулық марафонының бүгінгі соңғы күні барлықтарыңыз күткен да, соңғы күніне қош келдіңіздер. Менің дауысым жақсы естіліп тұрған болса, мына жерде чатта маған сәлем берсеңіздер, дауыстың жақсы естіліп тұрған тағы бір тексеріп кетсек. Бұл жерде сондықтан барлық кураторлар, бүгін марафонға қатысып отқан адамдар, барлықтарыңызға сәлем. Шымкент қаласынан бүгін эфиріміздің ең соңғы күні, тегін денсаулық марафонының ең соңғы күні. Сондықтан сіздерге барлықтарыңызға қайырлы кеш, дендеріңізге саулық тілеймін. Қай жақтан боласыздар? Сіздермен таныса отырайық. Эфирдің бірінші күні де болған, екінші күні де, үшінші күні де болған адамдар болса, 1, 2, 3 деген цифраны осы жерге жазып кетсеңіздер, кімнің қаншалықты 3 күнде қандай ақпарат алғанын білетін едім да. Сондықтан осы жерге қай қаладан, эфирдің бірінші күнінде қатыстыңыз ба, екінші күнде қатыстыңыз ба, үшінші күні де қатыстыңыз ба? Жұмакүл ханым, сіз үшін өте қуаныштымын да, 1, 2, 3 деп жазыпсыз. Сіздерді Петропавл қаласынан 1, 2, 3, Қызылорда қаласы, Шиеліденмін, 2 рет қатысып отырмын. 2 рет қатыссаңыз, бұл әлі өкінішті емес. Бүгін тағы да эфиріміздің 3-ші күні. Бірінші эфирде болмаған ақпараттар тағы да қысқа осы жерде 3-ші эфирде, қорытынды эфирде тағы да 1 рет қайталап өтеміз. Атыраудан, Атырау қаласынан, Есік қаласынан барлықтарыңызға қуаныштымын. Атыраудан, Алматыдан, Атыраудан, Есік қаласынан қайырлы кеш барлықтарыңызға. 5 минут осы эфирге жиналсақ, одан кейін эфиріміздің негізгі тақырыптарын ары қарай жалғастырсақ. Ақтөбе қаласы, Талдықорған қаласы, Алматы облысы, Қазақстанның бүкіл картасы жиналыпты. Бүгін қуаныштымын да, осындай марафонға өзінің денсаулығын қазына екенін да, байлық екенін біліп, бірінші, екінші, үшінші күні де қатысқан жандарға басымды иемін. Себебі бұндай марафон күнде беріліп жатқан жоқ та. Біз осындай марафонды жиі ұйымдастырмаймыз да, анда-санда ұйымдастырамыз. Сондықтан осы марафонға келіп қатысып, денсаулығыңыздың мықтауына алғы шарттарды алғаныңызға өте қуаныштымын. Сондықтан Ащыбұлақ ауылы, Алматы қаласынан, Алматы қаласы. Сондықтан сіздердің барлықтарыңызға қайырлы кеш. Бүгінгі эфиріміз мықты ақпаратқа өте толы, от эфир болады деймін, от эфир. Сондықтан сіздердің барлықтарыңызды жақсы көремін да. Бүгін сұрақ жауапқа өте көп уақыт бөлеміз деп шештік. Себебі алдыңғы эфирлерде бізде негізгі ақпаратымыз өте көп болғандықтан, көпшіліктеріңіздің сұрақ жауаптарыңызға мен жауап бере алмай қалдым. Сондықтан бүгінгі эфирдің соңында сұрақ жауапқа өте көп уақыт қалдырамыз деп шештік. Сондықтан сұрақтарыңыз болатын болса, қазірден бастап ойланып, сұрақтарыңызды сформировать етіп та, маған эфир соңында дайындап жазып отырсаңыздар, шеттеріңізден сұрақтарыңыздың барлықтарыңызға жауап беремін. Сондықтан бүгінгі эфирдің көпшілігін сұрақ жауапқа қалды. Сондықтан эфирдің соңына дейін болыңыздар, мықты ақпаратты аласыздар. Кеш жарық. Барлықтарыңызға қуаныштымын да. Бүгінгі осындай бізде керемет эфирдің 3-ші күні болғалы жатыр да. Сіздерді қимай жатырмын бір жағынан да. Бірінші күнінде сіздермен бірге болдым, екінші күніде, бүгін 3-ші күніде да. Сондықтан сіздермен бауыр жақын етене аралас болып қалдық та. Осы жерде сұрақтарыңызды айтып та, көп адамның өзінің ағзасындағы қаншалықты шлактардың бар екенін біліп, ағзасындағы жасырын жүрген ауруларының себебі неден екенін біліп та, көпшілігі мына жақта кері байланыс беріп жатсыздар да. Ағзаның қаншалықты дәрежедегі шлактанғанын
әсері сіздің жүрек қан тамыр жүйесінде, асқазан ішек жолына, ми қайнайналым жүйесіне, сонымен қатар эндокриндік жүйеңізге да көбею жүйеңізге қандай зиянын тигізетінін біліп жатсыздар да. Сондықтан барлықтарыңызға кеш жарық, қуаныштымын да сіздермен осындай бүгін эфиріміздің 3-ші күні болғандықтан. Барлықтарыңызға кеш жарық. Сонымен бүгінгі эфирімізді бастасақ та. Біз енді мына жерде көпшілігі эфиріміздің 1-ші күнде, 2-ші күнде, 3-ші күніде болыпты. Сондықтан сіздерде мен білетін білімімнің сіздерге барынша осы жерде бір 5% десем көптік болып кетеді да. Бір 0,5 па 1% бердім деген үміттемін. 1-ші, 2-ші күндегі ақпарат ол менде осы медицинада жүргеніме 17 жылдың ішінде жинаған 1% білімімді алдыңыздар да. Осы 2 күннің ішінде бүгінде сіздерге тағы өзімнің біліміммен тағы да бөлісем да. Сондықтан бізде қазір қайталауды айтып кетсем да, біз 1-ші, 2-ші эфирде біз анау мифтерді талқыладық та, тамақтану арқылы денсаулығымды жақсартуға болады, немесе биологиялық белсенді қоспаларды ішу арқылы ағзамдағы бүкіл дефициттерді жабамын деп та. Сонымен қатар өзінің созылмалы ауруларын емдеген кезде өзінің көңіліне толатындай нәтиженің алмауының себебі неде екенін түсіндік та. Оның бәрі ағзадағы шлактардың, токсиндердің көптігінің әсерінен да. Сондықтан осы тақырыптардың барлығы бізде эфиріміздің 1-ші күні толығымен талқыладық та. Сондықтан сіздер менің білімімнің, мен қазір өзім білімімді сараптап сіздерге айтып жатырмын да, білімімнің 1 ғана процентін бердім деген үміттемін, бердім да. Егер сіздерге мен 10, 20, 30%-імді беретін болсам да, оған 3 күн жетпейді, әрине да. Оларға айлары келеді да. 3 ай, 6 ай, 1 жылдың ішінде сіздер менің білімімнің бір 50%-ін ала аласыздар да. Себебі мен осы медицинада жүргенде біз дәрігерлер күнделікті оқудамыз да, қайбір ауруды қалай жақсы емдеу керек та. Осы біздің денсаулықты алдын алу, аурудың алдын алуын күнде оқығандықтан сіздерден қарағанда білім бізде өте көбірек, и практикада көп та. Неше түрлі диагноздарды көрдік та. Мен өз практикаммен мақтана аламын, себебі өте кейбір дәрігерлік қызмет атқарса да, өмірінде бір рет туберкулез диагнозын қойып көрмеген да, өмірінде бір рет энцефалит диагнозын қойып көрмеген, өмірінде бір рет инсульт диагнозын қоймаған да, өмірінде бір рет ботулизм деген өте сирек кездесетін диагноздар, паралич Белла деген өте сирек кездесетін диагноздар. Олар тек қана кітапта бар диагноздар да. Оларды мен өзімнің практикамда көріп та, сондай диагноздарды қойған. Мен оны әрқашан айта берем, өзімнің практикалық тәжірибемнің өте көптігін да. Сондықтан сіздер осы 1-ші, 2-ші күні мен білетін білімнің 1 ғана процентін алдыңыздар деген үміттемін. Бізде алда әлде ақпараттар өте көп та. Слайдымызды ары қарай жалғастырсақ, бұл жерге эфиріміздің 1-ші, 2-ші күнде бізде анкета сұрақтарын жүргіздік та. Адамның ағзасы қаншалықты дәрежедегі шлактанған, біреулеріңіз 1-ші степень, біреулеріңіз 2-ші степень, біреу 3, біреу 4. Бір кісінің комментарий әлі есімде, онкология деп айтты да, яғни ол ағзаның шлактануының ең соңғы степені. И 2-ші бір комментарий менің көзіме оттай басылды. Ол кісі айтады: менде ешқандай сіз айтып тұрған степендердің бірде біреуі жоқ деп та. Ол кісі үшін мен өте қуаныштымын да, яғни ол кісінің ағзасында токсическая нагрузка, яғни жасырын түрде, пока ол кісі өзінің ағзаның айтып айтқан сигналдарын естімейді, білмейді де. Сондықтан біз көпшілігіміз саумыз деп ойлаймыз да. Менде ешқандай шағым жоқ, менің басым ауырмайды, менде аллергия жоқ, менде гастрит жоқ, менде холецистит жоқ та, менде пилонефрит жоқ, менде көз көруім жақсы, құлақ естуім жақсы. Сіздердің айтып жатқан симптомдарыңыздың бірде біреуі
себебі менде кездеспейді деп ол адам енді өзін саумын деп ойлап тұр ғой да. Сонымен менің алдыма үлкен көп кісілер келеді да, осы дәрігерге барсаң дейді да, жоқ ауруыңды пайда қылады дейді да. Себебі біз оны не үшін айтамыз да, мен алдыма егер қабылдауға адам келетін болса, мен оның жалобысын сұрамай ақ, бет әлпетін көру арқылы, алақанын ұстау арқылы, тырнағының түсін көру арқылы, шашын бір сипау арқылы, терісін бір сипау арқылы ол адамның ағзасында қаншалықты дефициттердің бар екенін шамалап білемін. Себебі бәрібір да практика есть практика деген сөз. Күнделікті сіз ауру адамдарды көре берсеңіз, уже сіз білесіз да, кімнің сау, кімнің ауру екенін деген. Сондықтан көп адамдар өзін сау деп жүргенмен дәрігерге барғанда жоқ десе бір анемия диагнозын қойып береді дейді да. Сондықтан сондай болмас үшін біз жылына бір рет не істеуіміз керек екен, чекап өтіп тұруымыз керек екен. Себебі күнделікті ағзадағы стресс, экология, дұрыс тамақтанбау да, бұның бәрі не істейді, ағзадағы өзіміздің ағзамыздың резервтерін не істейді, төмендетеді. Ал бізде резервтер төмендейтін болса, бізде біртіндеп патологиялар туындай бастайды. Біз мысалы медицинаға келген кезде бізде бірінші физиология деген сабақ болды, одан кейін патофизиология деген сабақ болды. Сол кездегі бірінші кітабымыздың ашқан беті кіріспесі ауру дегеніміз не деген сөзден басталды да. Сол кезде аурудың стадиялары, ауру даму үшін оның стадиялары өте көп та. Инкубациялық кезеңі бар да, немесе қазақша жасырын кезеңі, одан кейін ауру алды кезеңі да. Аурудың стадиялары өте көп. Сондықтан біздің мақсатымыз бүгін менің сіздерге да осы 2 күнде жеткізгім келгені, біз ауру пайда болып қойғаннан кейін оны емдеу өте қиын да. Сондықтан біз ауруды не істеуіміз керек? Жоқ дегенде ауру алды кезеңінде ұстауымыз керек, немесе инкубациялық жасырын кезінде ұстауымыз қажет та. Сондықтан кейбір адамдар ойлайды да, мен неге онкология болып қалдым, неге мен инсульт болып қалдым, неге менде инфаркт, неге менде артериальное давление, неге менде семіздік да, неге менде гипотиреоз да, қалқанша безінің, неге менде бесплодие да, тұрмысқа шықтым, әлі бала көтере алмай жатырмын деген сұрақтармен прям біздің алдымызға осылай келеді да. Ол кезде оның проблемасы ол 1 күндік іс емес, ол 2 күндік іс емес, ол да жылдық емес, 1 айлық емес, 6 айлық емес, жыл емес, ол жылдарда. Жылдардың ішінде күн аздап ағза сізге не істеді, өзінің сигналын берді, бірақ оның ешқайсына сіз не істемедіңіз, мән бермедіңіз. Сол кезде бізде ағзамызда 2 түрлі функция бар да. Компенсаторная функция бұл ағзада, мысалы сізге қарапайым тілде D3 витамин жетіспейтін болса, ағза оны енді сізге сөйлей алмайды ғой да, D3 витаминді бүгін ішсейші, жесейші деп та, оны сізге айта алмайды. Сондықтан сізден сыртқы ортадан ол түспегендіктен ол D3 витамин өкінішке орай ең бірінші кетеді әйел ер адамдарда жыныс органдарынан. Ең майда органдардан кетеді да, жыныс мүшелерінен ала бастайды ол D3-ді да, шаштан алады, тырнақтан алады да. Содан бастап сізде шаштың түсу, бір незначительный, мән бермейтін осындай симптомдардың пайда болып, сіздің инкубациялық кезеңіңіз уже исчерпация еткен кезде уже сіздің ауруыңыз не кезеңге кетеді? Ауру алды кезеңге кетеді. Егер сіз оған да мән бермейтін болсаңыз, сізде бір патология не істейді? Дамиды. Бұл кезеңнің даму үшін әркімде әртүрлі да. Біреуде 1 жылда дамиды, біреуде 3 жылда, біреуде 5 жылда. Ол сіздің ағзаңызға Алла тағаланың берген, қалай десем болады, қазынасына байланысты да. Мысалы бір адамда Алла тағала мысалы 2 КамАЗ D3 сүйегіне салып қойған болса, біреуіне 1 КамАЗ салады да, біреуіне жарты КамАЗ салады да. Көрсін, осыған маған шүкіршілік ете ма деген сияқты. Сондықтан біз соның бәрін өзіміздің генетикамызды ескере отырып, біз жылына 1 рет ағзамызды ауырсақ та, симптом болмаса да не істеуіміз керек екен? Чекап өтіп, ағзамыздағы бүкіл дефициттермен, сыртқы осындай тамақтанудан, экологиядан, стресстің әсерінен ағзамызда жиналатын улы заттарды не істеп
істеп тұруымыз керек екен, ағзамыздан шығарып тұруымыз қажет та. Егер оны шығармайтын болсақ та, ағзамызды жылына бір рет генеральный уборка жасамайтын болсақ, олар міндетті түрде жасушаларды не істейді? Жасушаларды бұзады. Жасушалардың да бұзылуының стадиялары өте көп, себебі мен практикамен, өмір тәжірибемен да мақтан аламын, себебі мен Алматыда Қарағанды Российский университеттің Пиржан Базарбай Төлеевич деген академиктің көмекшісі, профессордың көмекшісі болып 5 жыл жұмыс жасадым Алматыда. Ол жерде біз бір емес бірнеше рет научный статьялар жүргізіп та, студенттер арасында артериальный гипертензияның, гормональный бұзылыстардың, инсульттардың дамуының себебі неде екен деп біз 3 жыл научный статья жүргізіп, соны біз международный уровеньде жарыққа шығарғанбыз да. Сондықтан кез келген нәрсенің мен этиологиясы мен патогенезін көбірек зерттегем да, әсіресе жүрек қан тамыр жүйесінің аурулары бойынша. Сондықтан бізде мен осы эфирде бір андай бүгін біз не істеуіміз керек екен, әрбір адамның, біз денсаулықты не деп айтамыз, адамның ең үлкен байлығы денсаулық деп та. Бірақ мен осы сөзді басқа бір сөзбен алмастырмақшымын да, себебі ең үлкен байлық деген сөзді қазына деген сөзбен алмастырмақшымын. Не үшін да? Байлық деген сөз өте үлкен нәрседе, қазына деген сөз ол сатылмайтын, қайта-қайта шыға беретін нәрсені біз қазына дейміз. Сондықтан біздің денсаулығымызды егер күнде қадағалап, жылына бір рет немесе 2 рет сіздің ағзаңыздың шылаттанған дәрежесіне қарай тазалау процестерін жүргізіп, жылына бір рет чекап өтіп, бүкіл дефициттеріңізді жабатын болсаңыз, 50-ге 60-қа келгенде сіздің денсаулығыңыз да өте жақсы деңгейде болады, созылмалы ауруларыңыз болмайды да. Сондықтан сіз өміріңіздің соңында қалай қартаясыз, сау қартаясыз. Бізде қартаю деген ол патология емес та, ол физиология. Бірақ өкінішке орай адам қартайған кезде көзін елестетеді ғой, уже инсульт, инфаркт, артериальный гипертензия, онкология деген бүкіл хронический аурулардың пайда болуы ол норма деп адамдарға көзіне елестетіліп қалғанда, бірақ олай емес та. Бірақ Японияда олай емес қой да. Японияда оларда кәдімгі гериатрия деген мамандық бар, ондай дәрігерлер бар да, сау қартаюды үйрететін. Яғни сіз 70-ке келсеңізде, 80-ге келсеңізде, 90-ға келсеңізде жұмыс жасауға деген қабілеттілігіңіз өте жоғары, есту сақтау қабілетіңіз жақсы, көруіңіз, естуіңіз, сөйлеуіңіз, қимыл қозғалысыңыз 30-дағыдай болмаса да 40-дағыдай деңгейді сақтап қалуда. Сондықтан бүгінгі эфирімізде осы 3 күн тегін марафонымыздың да мақсаты сол да, сіздерге барынша сау қартаюды үйрету. Енді мен тағы да бүгін тағы да 3-ші марафонға, бірінші, екінші күні болмайды, 3-ші күні келіп қатысып отқан адамдарға өзімді тағы да таныстырып өтейін да. Аты жөнім Жүсіпбаева Динара Жұмағалиевна, дәрігер-педиатр, патофизиолог, пульмонолог, эфтизиатр. Соңғы кезде тағы бір мамандық өтіп жатырмын да. Американдық дәрігердің сопровождениесімен интегративный врач деген, бірақ ол мамандығым әлі бітпеді. Егер оны бітіретін болсам, онда қазіргі білімімнің үстіне бір тағы да 60-70% не қосылады, білім қосылады. Жұмыс тәжірибем өте үлкен. Алматы қаласында да жұмыс жасадым, клиникалық ауруханада, инфекциялық ауруханада. ковид кезінде күніне 150 науқасқа қабылдаған кездерім болды да. Былай қазір ойласам, қалай қабылдадым, бүкіл энергиямды, бүкіл күш қуатымды сол ковид кезіне жұмсаған екенмін ғой деп ойлаймын да. И сонымен қатар Алматыда жүргенде январский оқиғада да тоже қызмет атқардым. Ол кезде қазір есіме түссе өте қорқып кетемін да. Қалай сол кезде қорықпадым, қалай өз-өзімді ұстадым, қалай сол стресстің бәрін жеңіп шықтым деп. Себебі ол кезде январский оқиғада алдыма оққа шыққан 2 бала келді да, біреуі көз жұмды, біреуін аман алып қалдық та. Сондай үлкен трагедияларды басынан өткізген опыты өте көп дәрігерім да, жас болсам да. Қазір менде бір мынандай әдет бар да, алдыма келген науқастарды санауда. Санасам 15 мыңға жоқ адамға консультация бердім да, өте көп
адамға консультация берген 15.000 адамға оны тыңдап, оның мұңын тыңдап, оларға ем тағайындау, конечно, ол өте оңай нәрсе емес та. Сондықтан сіздерге айтарым, мен денсаулық турында ақылым өте көп десем болады да. Бүгінгі эфирдің мақсаты қандай да? Мен сіздерді 28 күндік біздің сопровождениемізбен марафонға шақырмақшымын. Бұл марафонымыз ұзақтығы 28 күн, тек қана Қазақстан елінде емес та, сонымен қатар Ресей елінде, Өзбекстан елінде, Моңғолия елінде, Бишкек, Қырғызстан елінде жүргізіледі. Одномоментно басталады, дәрігерлердің және кураторлардың несімен қадағалауымен. Сол 28 күндік марафонның ішінде сіздерде осы біз бірінші, екінші күні біз өте көп сіздің ағзаңыздағы аурулардың көп себептері ағзаңыздың улануынан екенін білдік та. Сол проблемаларыңызды шешу бойынша жұмыс жасаймыз. Себебі бұл жерде не үшін да? Бұл программаны өткен кезде міндетті түрде дәрігер болу керек, міндетті түрде сізде күнде сізбен қарым-қатынаста отыратын куратор болу қажет. Себебі әрқайсыңыздың ағзаңыздағы шлактар мен токсиндер улану дәрежесі әртүрлі. Қазір мына эфирде, например, 50 адам отыратын болса, 50-іңіздің барлығында бірінші дәреже емес. 50-іңіздің барлығында екінші дәреже емес, 50-іңіздің барлығында жетінші дәреже емес, 50-іңіздің барлығында төртінші дәреже емес. Сондықтан бұл программа не істелу керек? Индивидуалды қарастырылу керек та, интегративті түрде да бір адамды жеке қарап, оның ағзасының денсаулығының состояниясы қаншалықты дәрежеде екенін біліп та, ол кісіде паразитарная нагрузка, вирусная нагрузка, бактериальная нагрузка, сонымен қатар токсическая нагрузкасын, сонымен қатар тамақтан келіп түсетін тамақтық нагрузкасымен, судық нагрузкасын, сонымен қатар экологиялық нагрузкасын, сонымен қатар стресстік нагрузкасымен, ұйқының нагрузкасын, осы нагрузкалардың барының қаншалықты дәрежеде екенін степенін анықтап, одан кейін ғана барып сіздерді 28 күн бойы не істеуіміз қажет екен, қадағалауымыз қажет екен. Сондықтан бұл жердегі біздің мақсатымыз сіздерді не істеу, барынша қадағалауда. Сұрақтарыңызды эфирдің соңында қойсаңыздар, себебі мен эфирдің соңына өте көп сұрақ жауапқа уақыт қалдырамын. Сол кезде барлықтарыңыздың сұрақтарыңызға не істеймін, жауап беремін. Сондықтан осы программаны қазір қалай жүреді, қайтып жүреді, не істейміз бұл программада деген осы сұрақтардың бәріне сіздерге жауабын берсем осы эфирде да. Бұл 28 күндік марафон әрине ақылы болады да, ақылы. Бірақ бұл марафонды алған адамдарға қандай преимущество? Бірінші, міндетті түрде 3 тілде, 3 тәжірибесі өте мол, 3 дәрігердің қадағалауында боласыздар. Сонымен қатар барлықтарыңызда кураторлар болады. Енді мен өзімнің кураторларымен өте мақтанамын, себебі біз бұл кураторлық жұмысқа адамдарды тағайындағанда, алғанда, біз міндетті түрде бір қағиданы өте қатты ұстандық та, әрбір кураторымыз осы программаны өтіп, өзінің ағзасындағы бүкіл проблемаларды анықтап, осы программадан нәтиже алған, яғни өзінің шкурасынан өткізген адамдар, сіздерді міндетті түрде 28 күн бойы не істейді, қолдап, қай жері дұрыс емес екенін бағыт-бағдар беріп отырады. Сондықтан біздің кураторларымыздың барлығы міндетті түрде базовый медициналық білімді біздің 3 дәрігерімізден алғанда. Сондықтан сіздің міндетті түрде кураторларыңыз болады да, барлықтарыңызға куратор 28 күндік дәрігердің сопровождениесі, и сонымен қатар әрқашан аптасына 1 рет сіздің жеке ағзаңыздағы осы проблемалардың степенін анықтап, соған сәйкес не істейміз, ем схемасын не істейміз, осы 28 күннің ішінде тағайындап, сізді осы схемамен не істейміз, жүргіземіз.
Енді барлықтарыңызда сұрақ шығар, енді осы марафон қашан басталады деп та. Бұл марафонды біз 1 қазаннан айтып кеттім ғой да, тек қана Қазақстан емес, Россия, Қырғызстан, Өзбекстан, Моңғолия елдерінде международный халықаралық деңгейде бір уақытта басталады. Сондықтан сіздерге осы марафонға біз определенный уақыт береміз да, осы марафонмен толығымен танысу үшін. Енді марафонның основной частина келетін болсақ, біз марафонды қатысам деген адамдарға 1 аптасында не істейміз да, жаңа айтып кеттім да, сіздердің бізде медициналық білім бар, базовый білім алған кураторларымыз сізді жеке айттым ғой жаңа, ағзаңыздағы инфекционная, бактериальная, вирусная, паразитарная, токсическая тамақтанудан, судан, экологиядан келген нагрузканың дәрежесін анықтауға көмектеседі. Яғни сіздің ағзаңыздың қазіргі жағдайда состояниесі қандай екенін анықтайды. Сонымен қатар сізді не істейді? Өмір сүру салтыңызды көреміз да. Сіздің мына жерде айтып жатыр ғой да, тамақтануыңызға өте қатты көңіл аударамыз. Себебі біз сізде осы программаны өткен кезде, біздің өнімдерді ішкен кезде, сізде міндетті түрде біз диетаны дұрыстамасақ, бұл өнімдер не істемейді? Ағзаға сіңбейді. Сондықтан асқазан ішек жолының жұмысын жақсартатын немесе асқазан жолының жұмысын нашарлататын тамақтану режимі болса, соның бәрін қалай дұрыстау керек, қандай тамақтарды алып тастау керек, қандай тамақтарды қосу керек, одан кейін қанша су ішу керек, именно сіздің салмағыңызға қарай, сіздің өмір сүру салтыңызға қарай, сіздегі созылмалы ауруларға қарай да, соның бәрін қадағалап отыратын кім екен? Куратор. Бірақ бізге мен алдыма келген науқастардың барлығына айтамын да, жауапкершілік тек бір жақтан болмау керек, жауапкершілік 3 жақтан болу керек. Бірінші дәрігерлер мен кураторлардың жауапкершілігі, үшінші сіздің жауапкершілігіңізді. 3 жақтама жауапкершілік болған кезде сіз 28 күнді өзіңіздің денсаулығыңыздың жақсаруына бір кирпичикті не істеп кетесіз? Қалап кетесіз. Сондықтан біз 1 аптада толығымен сіздің өмір салтыңызға, ұйқыңызға, жаңағы ағзаңыздың состояниясына полный ревизия жасап, не істеу керек екенін ары қарай не істейміз? Қадамыңызды айтамыз. Екінші міндетті түрде тамақтануыңызға өте қатты көңіл бөлеміз. Себебі біздің программаны өткен кезде не істеу қажет екен? Сіздің тамақтануыңыз дұрыс болу керек. Егер дұрыс тамақтанбаса, біздің программаның эффектісін көрмейсіз. Эффектісін азаяды. Сондықтан біз сізде 2 аптада барынша осы программаның эффектісін 2 есе, 3 есе, 4 есе күшейтетін тамақтану режимін не істейді? Кураторларыңыз есептеп, не істеу керек екенін бәрін по пунктам, по полочкам айтып түсіндіреді да. Әрине біз аптасына 1 рет дәрігерлер мен тікелей эфир жүргіземіз. Тікелей эфирде сіздің тамақтануыңыз қалай болу керек, қандай тамақты қосу керек, қандай тамақты алу керек, оның барын толығымен өткізіп отырамыз. Бірақ ол кезде сіз міндетті түрде қатысуыңыз қажет, себебі запись болмайды да. Барлығы живой, прямой эфирде сұрақ жауаппен солай болады. Сондықтан сізде 2 аптада бүкіл тамақтану режиміңізге не істейміз? Өте қатты мән береміз. Сонымен қатар сізде қандай дефициттер бар екенін, соның бәрін анықтаймыз да. Оның бәрін дефициттерін анықтауға кураторларыңыз не істейді? Көмектеседі. Сонымен қатар 3 аптада сіз 2 апта бойы уже тамақтануыңызды дұрыстадыңыз, су режиміңізді дұрыстадыңыз, ұйқыңызды дұрыстадыңыз. Сонымен қатар біздің өнімдердің қандай схемамен ішу керек екенін кураторлардан алғаннан кейін уже 3 аптада сіз осы марафонның несін көре бастайсыз? Алғашқы нәтижелерін көріп, алғашқы нәтижелерімен не істейсіз? Бөлісе бастайсыз. Енді марафонымыздың 4 аптасы ең мықты апта, себебі бұл жерде сіздерде, қалай десем болады,
бірінші күні айтылды ғой да, мысалы D3 витамин ішіп жатырмын, железо ішіп жатырмын, бірақ әлі де болса железом көтерілмейді, әлі де болса ферритинім көтерілмейді. Не үшін анемиямды қалай емдеймін деген адамдар болса, осыны 4-ші аптада біз сіздердің именно дефициттеріңізге арналған алғышарттарды береміз. Қандай анализдер тапсыру керек, қандай чекап өту керек та, ағзаңыздың қоры қандай, соған қарап қалай қалпына келтіру керек, созылмалы ауруларыңызды қалай емдеу керек дегенге өте қатты упор қоямыз. Сондықтан бұл жерде мен айтып жатырмын да, кураторларға өте алғысым шексіз, себебі куратор сізді әрбір мұңыңызды тыңдайтын адамда, әрбір сіздегі шағымды тыңдап, біздің кураторларымыз айтып жатырмын ғой, өздері осы программа очищениені өткен адамдарда, сондықтан сізді қалай өткізу керектігін біледі. Сондықтан біз куратор таңдағанда міндетті түрде ол кісінің программа очищениеден өткенін қадағаладық, и одан кейін оларда қандай результаттар бар екенін қадағалап, содан кейін тағайындағанбыз кураторларды да. Сондықтан олар сізді қалай нәтижеге жеткізуін білетін адамдар. Ол үшін не істеу керек? Сұрақтарыңызға соңында толығымен айтамын да, бұл программа қалай қатысу керек, ол үшін не істеу керек та, қалай қосылам, қалай алам, платный марафонға қалай қатысам деген сұрақтардың бәрін соңында не істеп өтеміз, айтып өтеміз. Енді біз осы программа очищениемізді біздің осы 28 күндік марафонымыз тазалану да, асқазан ішек жолы емес, жүрек қан тамыр жүйесі, лимфаны, ағзаны 3 деңгейде, 3 этапты деңгейде тазалану. Яғни бірінші этапы ол бірінші клеткалық деңгейде, екінші ұлпалық деңгейде, үшіншісі не орган деңгейінде. Сондықтан біздің марафон 28 күндік марафонымыз ол бостан босқа 28 күн емес, себебі ағзаны клеткалық деңгейде тазалау не өте қиын да. Оған бір апта емес, ол 2 апталық жұмыс емес, ол деген комплексті түрде 28 күнге созылған марафон да, программада. Сондықтан бұл программа сіз өнімді алып іше салу деген сөз емес да. Бұл жерде айтып кеткенімдей, сіздің бұрынғы питанияңызды дұрыстауыңыз керек та, су ішуіңізді дұрыстауыңыз қажет, ұйқыңызды дұрыстауыңыз қажет та. Одан кейін біздің морская фармакология Marina Health өнімнің очищение схемасын қосқан кезде ғана, и дәрігердің қадағалауымен, кураторының қадағалауымен комплексті түрде болған кезде сіз барынша 28 күнде бүкіл бүйрегіңізді, бауырыңызды, өтіңізді, қаныңызды, лимфаңызды, асқазан ішек жолыңызды, сонымен қатар ұлпа деңгейінде де өкпеңізді, миыңызды, көзіңізді, сонымен қатар клеткаларыңызды, гепатоциттеріңізді, нефрон, әртүрлі клеткаларыңыздың барлығын клеткалық деңгейге істеп шығарасыз, тазалап шығарасыз. Сондықтан бұл біздің программа қанша бір емес, 3 түрлі өнімнен тұрады да. Ол бірінші өнімі ашытаба да. Не үшін ашытаба? Мен өзім ашытабаны өте жақсы көремін. Оның алдыңғы эфирлерімде де айттым да, себебі бұл біздегі Алла тағаланың берген аутофагия процесін не істейді? Белсендіреді. Аутофагия дегеніміз біздің ағзамызда бір жаман микроб болсын, онкологиялық клетка болсын, немесе аутоиммундық клетка болсын, соны не істейді? Жалмап, жеп, сыртқа шығарып тастайды. Бұл процесті біз аутофагия дейміз. Ал именно ашытаба осы аутофагия процесін 2 есе, 3 есе, егер сіз питание, су бәрін дұрыс істеген болсаңыз, 50%-ға дейін істейді, күшейтеді. Одан сайын эффектісін істейді, жылдамдатады. Сонымен қатар бізде
егер асқазан ішек жолымыздың микрофлорасы дұрыс болған кезде сізде аутофагия процесі 1 есе 2 есе 3 есе көбейеді. Ал именно ашытабаның құрамындағы флавоноидтар асқазан ішек жолындағы лактобифидобактериялардың өсіп өнуіне, сіздің кишечный иммунитетіңіздің бір айдың ішіне қалпына келтіруіне не істейді, көмектеседі. Сондықтан біз осы мықты ашытаба өнімін осы схемаға қосып жатқанымыз сондықтан. Бұл программаны Япониядағы ғалымдар научный статьямен, рандомизированный исследованияның әсерімен осы бір 28 күндік комплекстің ішіне естеген, енгізген. Сондықтан ол туралы біз барлығын 28 күндік марафонда үтір нүкте барлығын естиміз, айтамыз да. Сонымен қатар бұны мен екінші атын айтам, ферментный препарат деп айтам. Сіздер білесіздер да, крион білесіздер, панкрим деген заттарды білесіздер да. Егер диетаны бұзып, майлы тамақ ішкеннен кейін тамақты қортамай, ауыздағы жағымсыз иіс, асқазандағы ауырлық сезімі да, кейбіреулердің ішінің желденуі, ішінің өтіп кетуі, бұның бәрі сізде ұйқы безіндегі майды, ақуызды, көмірсуды ыдырататын ферменттердің жетіспеушілігінен да. Сондықтан біздің ашытаба осы өнімдер сияқты не істейді, әсер етеді. Енді біз не үшін бұл программамызды лекарственный препараттармен жүргізбейміз да, не үшін биологиялық белсенді заттармен жүргіземіз да. Мен қазір осыны айтып тұрғанда ойыма бір нем түсіп кетті. Мен Алматыда жұмыс жасап жатқанда медбратым фельдшер болып қосымша жұмыс жасайтын. Енді жұмысын бітіріп, әлі опыты жоқ, көп нәрсені біле бермейді, жас маман ғой. Сонымен артериальный гипертензиясы бар үлкен апаның үйіне барғанда, сөйтіп апа айтқан, мен давлением 200-ге көтеріліп жатыр, изокетіңнен шашып берші деп. Сонымен ана баратта бір рет изокетті шашады, сөйтеді, 15 минуттан кейін қайтып артериальный давлениесін естейді, өлшейді, бірақ апаның давлениесі түспейді. Сөйтіп айтады да, маған негізі басқа скорыйлар 2 рет шашатын деп. Сонымен ол бала айтты, 2 рет шашады, 15 минуттан кейін тағы да давлениесін өлшейді да. Сөйтсе, әлі де осы апаның давлениесі түспеген. Сөйтіп апа айтқан ғой, сен мынау дәрің, өтірік дәрі, сен өзіңе шашып көрші деген ғой. Сонымен ана баланың әлі опыты жоқ қой да, ол препараттың соншалықты побочный эффектісі көп екенін білмейді. Өзінің аузына шашады да, сол жерде бессознанияға кетіп, есінен танып құлайды ғой. Сонымен апа скорыйға звондайды дейді, бізге скорый жібересіз бе, фельдшер есінен танып қалды деп та. Сондықтан біз бұл программаны сіздің ағзаңызға зиян тигізетін дәрілік заттармен жүргізбейміз. Ол дәрілік заттар егер сіздің ағзаңызда соншалықты дәрежеде қатты уланулар болған кезде ғана қолдануға болады. Себебі оның несі бар екен, побочный эффектісі бар. Ал біз бұл схемада осы препараттарды алғанымыздың себебі бұның ағзаға ешқандай зияны жоқ та, сіздің ағзаңызды орысша айтқанда мягко тазалайды да, басқа органдарыңызға зиянын, зақымын тигізбей не істейді, ағзаңызды клеткалы деңгейде шығаратын программа. Сондықтан ашытабаны мен басқа дәрігерлердің де тазалау марафонына қатысқам, себебі ең мықты аналог осы японский на клеточном уровне тазалану болғандықтан мен осы программаға келіп не үшін тоқталдым да. Көп басқа дәрігерлер горький травамен тазалану процесін жүргізеді, тазалау процесін. Өткенде қана алдыма бір кісі келді, 6 айдың ішінде 25 килограмм аздым дейді да, не екенін дәрігерлер таппай жатыр деп. Сонымен мен енді сұраймын да, не істедіңіз десем, ішіңізде, асқазан ішек жолыңызда паразит, токсин өте көп деп, маған 1 айлық ащы шөпті ішуге ұсыныс берді деп. Сонымен не істедіңіз деймін да, іштіңіз ба десем, іштім дейді. Одан кейін не болды деймін, одан кейін ішім тоқтамай қалды дейді да. Енді мен ол кісіге айтып жатырмын да, ащы шөптермен тазалануға болады, бірақ ол үшін сіздің генетикаңыз жақсы болу керек, сізде панкреатит болмау керек, сізде холецистит болмау керек, сіздің бауырыңыздың жұмысы не болу керек, жақсы болу керек. Себебі ащы препараттардың ішінде гепатотоксикалық
әсері бар, клеткаға өте зиянды әсер ететін заттар бар да. Сондықтан сіз тем более оны бір апта ішіп емес, бір ай ішетін болсаңыз, сіз өтіңіздің жұмысын нашарлатасыз, ұйқы безіңіздің жұмысын нашарлатасыз, бауырыңыздың жұмысын нашарлатасыз. Сондықтан тазалану керек екен деп та шөптермен тазалану, ащы шөптермен тазалану ол өте рискованный да. Осындай побочный эффекттерді алып отырасыздар. Енді ол кісінің жағдайы өте нашар, себебі ішіндегі эпителийлерінің бәрін, клеткаларын қырып кеткен ғой, жойып кеткен ғой. Сондықтан жеген тамағы не істемейді, асқазан ішек жолы арқылы сіңбейді. Өтінің жұмысы толығымен істен шыққан, бауырының жұмысы толығымен істен шыққан, ұйқы безінің жұмысы істен шыққанда осындай ащы шөп дәрілермен тазаланамын деп. Сондықтан ал біздің клеткалық деңгейдегі тазаланудың біз ащы шөптер емес та, бұлар зиянсыз басқа органға гепатотоксикалық әсері жоқ өнімдермен жүргіземіз. Сондықтан біздің программа именно 28 күнде кураторлар мен дәрігердің қадағалауымен жүргізіледі. Енді бізде застера өнімі да, застера өнімі застерин деген зат түрі де бар, бірақ мен ол түрін қолданбаймын, себебі ол мұнай өндіретін елден шығады, ал біздің застера мұнай өндірмейтін Япониядан шыққандықтан бұның сіздің ағзаңызға тигізер әсері не? Аз. Керісінше асқазан ішек жолындағы сіздің сыртқы ортадан, ауадан түскен улы заттарыңыздың барлығын не істейді? Сыртқа шығарады. Сонымен қатар мен застераны именно бауыр ауыратын адамдарға өте жақсы, немесе онкологиядан химиотерапия алған, немесе антибиотикті өте көп қолданған адамдарға 3 ай схемамен тағайындаймын. Себебі бұл ағзадағы дәрілік заттардың әсерінен ағзада жиналған свободный радикалдардың бәрін 3 айдың ішінде не істейді? Тазалап сыртқа шығарады. Сондықтан біз комплексті түрде не істейміз? Жұмыс жасаймыз. Біздің программа сбалансированный да, бүкіл жағынан. Егер сіздің токсиндеріңіздің микроб, мысалы сіздің ағзаңыздағы біздегі келесі препаратты мен қазір айтайын деп тұрмын да, кардиомарин да. Кардиомарин бұл бізде антипаразитарный, противогрибковый, противовирусный эффектісі бар. Сіздің ағзаңызда хронический воспалениеңіз бар, реактивный белогыңыз жоғары, сояңыз жоғары да, лейкоциттеріңіз жоғары, сіздің ағзаңызда созылмалы холецит, панкреатит, артрит, бүкіл иттердің барлығы болатын болса, олардың бәрінің причинасы бактерия, вирус, грибок болады. Ал біздің кардиомарин өніміміз сол микробтарды өлтірген кезде, кез келген микроб өлетін кезде, одан не бөлінеді? Токсин бөлінеді. Ал оны не істейді? Застера алады да сыртқа шығарады. Сондықтан біздің 3 өнім сбалансированный, біреу өлтіреді, токсинді біреу өлтірсе, екіншісі не істейді? Токсинді шығарады. Ал ашытаба сол органдардың жұмысын не істеп қояды? Қалпына келтіріп қояды. Себебі ашытабаны бізде Японияда Хатидзе аралында долголетияда ұзақ өмір сүрудің өнімі деп аталады да. Себебі оның регенерациялық қабілеті өте жақсы. Бүгін жапырағын үзіп алсаңыз, ертең уже сол жерден жапырақ шығып тұрады. Сондықтан біздің осы комплекстің ішіне ең мықты Японияның теңіз фармакологиясының өнімдерінің схемасын істелген, жиналған. Сіздермен тек өзім сөйлеп кеттім ғой, себебі сондықтан сіздермен кері байланыс жасап қойсам, егер эфир осы жерге дейін да сіздерге қызықты болса, осы программа қызықты болатын болсам, қалай өмірімді жақсартам, қалай денсаулығымды жақсартам, қалай шлактарымнан тазаланам да, қалай паразиттерімнен тазаланам, қалай аутоиммунный процестерімді азайтам, мына жерде бір кісі жазып жатыр, қалай иттерімнен айырылам деген болса, мына жерге жазып кетсеңіздер, себебі мен сіздердің кері реакцияңызды білу арқылы эфирімді ары қарай жылжытсам да. Я кері байланыстарыңыз үшін өте рахмет. Енді мына жерде сіздерге менде даусым
негізі жақсы естіліп тұр. Сіздермен мини медитация жасайық та. Бұл жерде біз марафонға келген кезде сіздің кураторларыңыз да, мен кураторларды өте жақсы көремін, себебі оларға біз базовый медициналық білімді курсты оқытып, осы программаны өздерін өткізіп, өзі өткен адам өзгеге өткізе алады да. Сондықтан сіздердің кураторларыңыздың рөлі бұл жерде өте маңызды. Сондықтан кураторларыңыз сіз егер осы марафонға қатысамын деп шешкен болсаңыз, сіздің кураторыңыз сіздің А точкаңызды не істейді, анықтайды. Сөйтеді да сіздің Б точкаңызға жетуді жолына өте көп жұмыс жасайтын адам да. Сондықтан мысалы мына жерде да барлықтарыңызға 1 минут уақыт берейін да, көздеріңізді жұмып та, осы марафонға мен келдім, қатыстым, осы айтылған шаралардың барлығын жасадым деп та, одан кейін менде не болады деп көздеріңізге елестетсеңіздер болады да. Себебі біз воображениені жақсы көреміз да, армандағанды жақсы көреміз да. Осылай толық болсақ азғанымызды қалаймыз, шашымыз қысқа болса ұзын болғанын қалаймыз да. Одан кейін жаңағы бетімізде безеу болса оның кеткенін қалаймыз да. Аллергиямыз болса көктемде аллергия болмағанымыз қалаймыз. Қыста жиі ауыратын болса ауырмағанымыз қалаймыз да. Давлениеміз көтеріле беретін болса давлениеміздің көтерілмегенін қалаймыз да. Сондықтан сондай сондықтан соны бір уақыт көздеріңізге елестетсеңіздер, сондай результатқа біз сіздерді куратормен бірге жеткіземіз. Кері байланыстарыңыз үшін рахмет. Сондықтан біз эфирімізді ары қарай жалғастырайық та. Сондықтан бұл біздегі марафон, ол бір күндік іс емес. Сіздермен 28 күн бойы қатты қадағалауда боламыз. Себебі бұл морская фармакология, Marina Health компаниясының бұл жасушалық деңгейде тазару программасы, ол бір дәрігердің емес, бірнеше ғалымдардың зерттеулерінің әсерінен пайда болған программа. Одан кейін мен всегда айтам да, егер мен дәрігерлер биологиялық белсенді затты егер ұсынған болса, көп адамдар настороженностьпен қарайды да. Ал дәрі жазса, қуана-қуана алып кетеді. Мен айтам да, мен өзім жазған, мысалы 15 000 адамға консультация берсем, 15 000 адамға консультация берген жазған дәрілерімнің біреуін де қолданбағанмын. Себебі оның побочный эффектісі қандай екенін білемін да. Тек қана қажет жағдайда ғана, мысалы пневмония болып ауырып қалған кезде антибиотик алмасқа болмайды да. Сондай жағдай болмаса, қалған уақытта аптекадағы бірде-бір препаратты не істемейміз, қолданбаймыз. Сондықтан бұл программаның сіздерге мен ойланбай ұсынатын себебім, бұл программаны мен өзім де өттім. Біздің кураторлардың барлығы өтті. Бұның нәтижесін алған адамдардың результаты өте көп та. Оның барлығын айта берсек, мына жерде ол результат бойынша бір эфир жүргізсек болады да. Сондықтан бұл жерде тек не істеу керек, осы программаға қатысып, шешім қабылдап, бір ай бойы дәрігердің, кураторлардың қадағалауымен осы программаны өтіп, ағзаңызды шлактан, токсиннен, созылмалы воспалительный процестің деңгейін не істеуіміз қажет, түсіруіміз қажет та. Ағзамыздағы витаминдер мен қоректік заттарды толтыруға не істеуіміз керек, дайындауымыз қажет. Мысалы, біз ағзамыздағы құрттар, паразиттер өте көп болса, ол адамдарға біз витаминді комплекстерді мен железо препараттарды тағайындамаймыз. Не үшін? Себебі қоректік комплексный витаминдер ағзаға түскен кезде ол сіздің асқазан ішек жолыңызға түседі, ал ол жерде бізде микробтар отыр. Сондықтан бүкіл микроэлементтердің барлығын сол паразиттеріңіз, құрттарыңыз, вирустарыңыз жеп алып, олар 2 есе не істейді, күшейеді. Сондықтан көп айтады ғой, мен комплексный витамин іштім, не үшін д-трим көтерілмей жатыр, не үшін менің шашым әлі түсіп жатыр, керісінше ішім қатып қалды деген симптомдардың барлығы сол да. Одан кейін анемиясы бар адамдар асқазан ішек жолының жұмысын дұрыстамайды, асқазан ішек жолын тазаламай, ағзасын комплексті түрде тазаламай, железо препараттарды ішуге мен X қоямын. Себебі біздің микробтарымыз
темірді өте жақсы көреді. Темір бар жерде олар 1000 есе көбейеді да. Енді алда бізде 2019 жылы ковид болды ғой да. Ковидтен кейін ковидтің последствиясы өте көп қалды да. Сол адамдарға анамыздан сұраймын, ковидпен ауырдыңыз ба десем, иә дейді да. Онда железо мен ферритин тапсырып келіңіз деймін ғой, мен сөйтіп қайтып жіберемін да. Сонымен ол адамдар железо мен ферритин тапсырып келгенде оның степенін көретін болсақ, железосы 2 болған адамдарды, ферритині 5 болған адамдарды көрдім да. Не үшін? Себебі біздің кез келген вирус, бактерия нені жақсы көреді? Ең тәтті нәрсені жақсы көреді ғой да, железоны жақсы көреді. Не үшін біз етті жақсы көреміз да? Себебі оның құрамында железо болғандықтан сондай дәм береді да. Сондықтан барыңыз да етті жегіңіз келіп тұратын. Сондықтан сіз жегіңіз келсе, ол микробтар да не істейді, оны жегісі келеді да. Сондықтан мен кез келген, егер сіз болашақта да магниумның қорын толтырамын десеңіз, железомның анемиямды емдеймін десеңіз да, болмаса холециститімді, панкреатинімді, артериальный гипертензиямды, инсультімді емдеймін дейтін болсаңыз, сол дәрілеріңіз, ішіп жатқан дәрілеріңіздің эффектісін жақсы көру үшін бірінші не істеу керек? Ағзадағы токсическая нагрузканың деңгейін азайту керек. Клеткаңыздың өзінен өзі регенерациялық қасиетін не істеуіміз қажет? Арттыруымыз керек. Оған көмектесетін осы біздің Marina Health компаниясының клеточное очищение программасы да. Бұл программаны мен сіздерге айтып жатырмын да, программаны сізге беріп, сізді жібере салмаймыз. Барыңыз, өзіңіз өтіңіз, өзіңіз жүріңіз деп та. Себебі ол өте жауапкершілігі бар іс та. Себебі бұл программаны өткен кезде бізден қажетті ол сіздің А точкадан Б точкаға келуіңізді, сізді алдыңыз деп жібере салу емес. Сол үшін бізге сіздердің әрқайсыларыңызға сол үшін бізде кураторлар бекітіліп жатыр да. Айтып жатырмын, қазір тағы айтып өтейін да, біздің кураторлар бізден, дәрігерлерден базовый медициналық білім алған, денсаулығын тазартқан, бүкіл дефициттерін жапқан, бүкіл проблемасы болса, денсаулық жағынан проблемасы болса, соны шешкен адамдар. Ондай адам өз өткізгеннен кейін сізді де сол жолдан не істей алады? Алып өткізе алады. Енді мына жерге тағы да сондықтан біз марафонымызды осы эфирдің соңында, осы эфирдің соңғы минуттарында 1 октябрь күні басталатын марафонымызды ашық деп жариялаймыз да. Осы жерде егер марафонда қатысам, денсаулығыма бүгіннен бастап қаражат саламын да, уже шашадым, ана дәрігерге бардым, мына дәрігерге бардым, ол ананы айтады, мынаны айтады деп шашаған болсаңыздар, осы жерге комментарийға қазір мен марафонға қатысамын, марафонда аламын да, кураторлар мен дәрігердің қадағалауымен 28 күн бойы ағзамды толық тазартамын десеңіз, осы жерге комментарий жазсаңыздар болады да. Марафон сөзін жазсаңыздар, сіздерге кураторлар осының соңында сіздерге кері байланысқа шығып, не істеу керек екенін, қалай бүкіл толығымен істейді, түсіндіреді да. Енді мен әдеге осы жерде 20 минут қойдым, сіздерге сұрақ-жауапқа байланысты да. Осы жерде сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар, барлықтарыңызға сұрақтарыңызға жауап беремін. Марафон сөзін жазу міндетті, себебі әр куратор сізге байланысқа шығу керек та. Осы программаны алған кезде сіздер қандай преимуществоны аласыздар да, соның барлығын сіздерге толық түсіндіреді. Ол марафон 1 күн емес, 2 күн емес, 28 күн бойы сізбен индивидуалды жұмыс жасаймыз. Себебі сіздің ағзаңыздың шлактың деңгейі біреуде 0 болуы мүмкін, біреуде 1 болуы мүмкін, біреуде 3 болуы мүмкін да. Оны сізге анықтап көмектесетін ол куратор. Соған сәйкес сізге ем схемасын береді. Сонымен қатар сіздің салмағыңызға сәйкес, сіздің жасыңызға сәйкес, сіздің созылмалы ауруларыңызға сәйкес күніне қанша су ішу керек, қалай тамақтану керек, оның бәрін бірінші А точкаңызды анықтап, Б точкаңызға жеткізуге көмектесетін ол кураторлар. Сондықтан мына жерге барлықтарыңыз
Марафон сөзін жазсаңыздар, кураторлар сізге міндетті түрде хабарласып, қалай болатын барлығын не істейді, түсіндіреді. Жүкті 12 апта жүктілік очищение программасын өтуге бола ма дейді. Өкінішке орай жүктілерге очищение программасын біз өткізбейміз. Себебі ол жүктілікке біз басқаша қараймыз да. Сіздерге арналған программа басқаша. Бұл үш өніммен сізге өтуге болмайды. Бұдан өте жеңіл түрі бар, балалар мен жүктілерге арналған программада. Оның да тоже өздеріңіздің кураторларыңызға марафон сөзін жазсаңыздар, оларға сізге более мягкий ем схемасын істейді, береді. Сұрақтарыңыз болса, сұрақ қойсаңыздар, марафон сөзін жаза беріңіздер, себебі сіздердің кураторларыңыз сіздерді тауып алу үшін, себебі барлықтарыңызға кураторды біз бекітуіміз қажет. Куратор болмаса бұл программаны өту өте қиын. Себебі біз дәрігерлер аптасына бір рет қана сұрақ жауапқа шығатын болса, сол бір аптаның ішінде 6 күн бойы сізбен тығыз жұмыс жасап та, сіздің ағзаңыздың состояниясының қаншалықты дәрежеде екенін анықтап, сізге көмек беретін ол тек куратор, ең жаны ашитын адам. Ол кураторлардың, мен айтып жатырмын, барлығын жақсы көремін, себебі оның барлығын біз оқыттық, шоқыттық, өздерінің шкурасында осы очищение программасын өткен адамдар, өзі өткендіктен сізді де не істей алады, осы жолмен өткізе алады. Сондықтан кураторсыз қалғыңыз келмесе, мына жерге марафон сөзін жазып та, 28 күндік марафонды аламын, бұған қатыспасам болмайды, бір нәрседен қалып кетіп бара жатқан сияқты деген чувстволарыңыз болатын болса, осы жерге марафон сөзін жазып та, бір айлық программаға қатысу арқылы осы очищение программасын алу, сонымен қатар куратордың сопровождениесін алу, сонымен қатар дәрігерлердің көмегін ала аласыз. Бұл марафон тек қана Қазақстан қаласында болмайды. Бұл айтып кеткенде Өзбекстан, Қырғызстан, Россияда, Қазақстан елінде одномоментно 1 октябрь күні басталады. Қан қоюда, қан қою не ішу керек дейді. Қан қоюның себебі бірінші марафонның күнінде біз толық талқыладық, себебі оның бәрі ағзаның шлактануының белгісі. Сондықтан сіз очищение программасын өтіңіз, қаныңызды сұйылтамыз, бір айдың ішінде айтарлықтай результатын естисіз, аласыз. Марафон әрине ақылы, бірақ марафонды алған жағдайда сіздер біздің осы Застера, Ашитаба, Кардиомарин өнімі осы марафонның бағасына кіреді. Сондықтан марафонды бір рет төлеп алам, одан кейін өнімді тағы да төлеп алам деген сіздерде ой болмасын. Сондықтан 28 күндік дәрігердің сопровождениесі, 28 күндік куратордың сопровождениесі, сонымен қатар 28 күн бойы ішетін өніміңіздің бағасының барлығы қандай екенін ол тек қана сіздің өзіңіз кураторларыңыз толық түсіндіріп, ең ыңғайлы жағдайын жасап береді. Хлорелла өнімін алсам дейді, ол қандай өнім екенін білмеймін. Біздің компанияда ондай хлорелла деген өнім жоқ. Қазір оның орнын басқа спирулина деген өнімдер бар да, сондықтан біз хлорелла туралы мен сізге жалпы медицина туралы айта алсам болады. Бірақ бүгінгі марафонның тақырыбы клеточное очищение да. Хлорелламен емес, осы очищение программасымен бүкіл паразиттеріңізден, аллергияларыңыздан құтылсаңыздар болады. Тоғыз оқитын қызымда железо төмен, шашы көп түседі дейді. Мамасы ол қызыңызбен комплексті түрде жұмыс жасау керек та.
сіз өзіңіз осы клеточное очищение программасына алатын болсаңыз, біздің айтып жатырмын ғой да, әрбір кураторымыз бізден базовый медициналық білімді алған адамдар. Сондықтан сіздің қызыңызға да көмектеседі, қалай қайтып железосы мен ферритинін көтеру қажеттігін. Сондықтан енді мен бұрында да биологиялық белсенді препараттармен таныс емес кезімде анемияны көтеру үшін железо препараттарын тағайындайтын едім. Қазіргі кезде оның өте қате екенін түсініп жатырмын. Мен сіздерге айтып жатырмын да, қазір американдық дәрігердің обучениесін сатып алып, сол кісінің бойынша соңғы технологиялар бойынша әртүрлі ем схемаларын үйренген кезде қазір Америкада железо дефицитті анемияларды емдеуге железо препараттарын мүлде қолданбайды екен. Себебі айтып жатырмын ғой, оның бәрі асқазан ішек жолындағы патогенді микробтардың көбеюін 2 есе 3 есе көбейтеді. Сондықтан железо препараттар ішкен адамдарда запор болады да, аузынан жағымсыз иіс шығады, тістері қараяды да. Бұның бәрі железоның ағзадағы пайдалы микроэлементтердің бәрін сыртқа шығарып, керісінше патогенді микробтардың көбейтуінің арқасында. Сондықтан сіз кураторларға жазатын болсаңыз, куратор бізде железоның, именно ферритинді көтеретін ең қауіпсіз препараттар бар, соны ұсынады. Сұрақтарыңыз болса тағы да қойсаңыздар, сұрақ себебі мына жерде сіздерге мүмкіндік болып тұр ғой, маған сұрақ қою арқылы сіз өзіңіздің ауруыңыз бойынша қай бағытқа жүру қажет екеніңізді. Көзге өскен етті қалай емдеуге болады? Енді айтып жатырмын ғой да, сіздерде ағзада шлак болсын, токсин болсын көбейген кезде сіздің қай органыңыз әлсіз, сол органыңыздың клеткасы не істейді? Зақымдалады. Бізде клеткалардың зақымдалуының 4-5 түрі бар медицинада да. Біреуін біз гиперплазия дейміз да. Яғни бір зақымдалған клеткалыңыз тоқтаусыз 2, 3, 4, 5 болғанда осындай көзге әртүрлі өсінділер пайда болады. Сондықтан сіз бірінші клеточное очищение программасын өтуіңіз қажет. Содан кейін сол этаптың соңында сіздің кураторларыңыз сіздің көзіңізге қажетті өнімдерді тағайындауға көмектеседі. Гормон бұзылу, артық салмау, аутоиммунды тиреоидит да. Мен сіздерге айта берем да, бүкіл аутоиммунный процесстер, ревматоидный артрит болсын, артроз болсын, аутоиммунный гипотиреоз болсын, аутоиммунный тиреоидит болсын да, бұның бәрінің себебі асқазан ішек жолының жердегі адамдардың барлығы медицинадан хабары болмағандықтан сіздерге барынша қарапайым тілмен айтуға тырысамын да. Бізде синдром древового кишечника, осы ағзадағы токсиндер, микробтар, воспалительный процестердің әсерінен біздің ішектің шырышты қабаты зақымдалған кезде, ішектің нормада өткізгіштігі мысалы 5 болатын болса, сізде воспаление кезде өткізгіштігі 10 есе 20 есе не істейді? Көбейеді. Сондықтан бүкіл улы заттар ағзаға, қанға өтіп кеткен кезде кез келген улы затты шығару үшін біздің ағзамызда иммуноглобулиндер бар, лимфоциттер бар, макрофагтар бар, фагоцит жасушалар бар да. Солар тоқтаусыз көбейеді, көбейіп, сол жаңа токсиндерді ыдыратуға не істейді? Жұмыс жасайды. Сол кезде біз ағзада сбой болады. Соны біз аутоиммунный процесс дейміз. Ол күнде токсин түсе бергендіктен, мына токсинді де жоям деп, сіздің сау клеткаларыңызда не істеп жібереді? Жойып жібереді. Соны біз аутоиммунный процесс дейміз. Қазіргі бізде аутоиммунный протоколдар да бар.
біздің осы клеточный очищение программасы өте аутоиммунный протоколға өте ұқсас. Сондықтан біз айтып жатырмыз ғой, бірінші, екінші аптада сіздің именно питанияңызбен, рационыңызбен жұмыс жасаймыз да, сол кезде именно ағзаға аутоиммунды процесті көбейтетін продукттардың бәрін алып тастаймыз. И одан кейін очищение программасын өтесіз, одан кейін сізге куратор именно аутоиммунный ауруларыңызға қарсы да, өзіңіздің созылмалы ауруларыңызға қарсы ем схеманы ары қарай тағайындауға көмектеседі. Клеточное очищение бізде өкінішке орай 18 жастан басталады да, балалар мен жүктілерге болмайды. Қалған 18 жастан асқан адамның барлығына осы очищение программасы жүргізіледі. Жүктілер мен балаларға очищение программасы сәл өзгешелеу болады. Ол жағында өздеріңіздің сізге шыққан кураторларыңыз арқылы біліп алсаңыздар болады. Бірақ бұл жерде біз жалпыға ортақ очищение программасын айттық та, ал балалар мен жүктілерге бізде программа басқаша. Кураторлар сіздерге осы бір күннің ішінде жазады. Кураторлар өздері жазып, сіздерге толық программаны тағы да түсіндіріп кетеді. Бағасы жөнінен қалай болады, қашан басталады, қандай WhatsApp группаға қосыласыз, эфирлер қай жақта болады, қалай оплата, доставка, барлығын кураторларыңыз түсіреді. Сондықтан сіздің 28 күнде етене тығыз жұмыс жасайтын адамыңыз ол сіздің кураторларыңыз. Паркинсон ауруын емдеуге бола ма дейді. Негізі традиционный медицинада, традиционный деген сөз, кәдімгі поликлиникада, стационарда, емханада, традиционный медицинада Паркинсон ауруын емі жоқ деп тек қана симптомдарын басатын симптоматическое лечение береді. Бірақ соңғы кезде интегративный медицинаның дамуының әсерінен Паркинсонның этиологиясы ағзадағы блокты заттардың жетіспеуінен солай деп дәлелденіп жатыр. Сондықтан егер адам белковый препараттарды да, белокты өнімдерді көбірек қолданып да, рационын дұрыстайтын болса, асқазан ішек жолын дұрыстайтын болса, осы Паркинсон ауруының симптомын не істейсіз? Жеңілдетесіз. Варикозное расширение вен емделеді ма дейді. Бірақ енді бұл сұраққа жауап беру өте қиын, себебі сіздің варикозный расширение вен бірінші степень ба, екінші, үшінші, төртінші степень ба, соны анықтау қажет та. Бірақ бізде осы программа, очищение программасын өткен адамдарда осы вена қан тамырларындағы тұрып қалған шлакты қандарды шығаруының әсерінен үшінші степендегі варикоздар, екінші степенге, екінші степендегі варикоздар, бірінші степенге, бірінші степень варикоздар, нөлінші степенға өтіп, адамның состояниялары жақсарған жағдайлар бар. Сондықтан емделмейді деп айту, ол, білмеймін, попробовать етіп көру керек. Программаны өтіп, курстың бәрін толық өтіп, қанша ай қалай ішу керек екенін, оның бәрін кураторларыңыз айтады. Сіздердің очищение программаларыңыз ол сіздің қасындағы созылмалы ауруларыңызға байланысты, ол әртүрлі өзгеруі мүмкін. Оның бәрін айтып түсіндіретін сіздерге кураторлар. Іші қатып қалады, іш құрылысы ауырады. Мен сізге бір ғана сөз айтайын да, осы очищение программасын өтіңіз, себебі бізде Застера өнімі, Ашитаба өнімі бір айдың ішінде іш қатуды жақсартып, мықты результат алған адамдарымыздың легі өте көп. Сондықтан іш қату деген сөз, ол сіздің асқазан ішек жолыңыздағы микробиота мен өт пен ұйқы безінің жұмысы сәл бұзылған деген сөз да, бұзылған. Соның арқасында сізде ішіңіз қата береді. Слиз менде қалай?
Сұрақтарыңыз болса тағы да қойыңыздар. 5 минут тағы да сұрақ жауаппен отырайық. Сұрақ жауаптан кейін мен эфирді жабамын, сонымен кезекті кураторларға беремін. Егер осы жерде кураторлар отырған болса, міндетті түрде адамдарға, марафон сөзін жазған адамдарға жекелеріне шығып, программаны толық түсіндіріп, 1 октябрь күні басталатын 28 күндік марафонға адамдарды дайындасаңыздар, себебі ол марафонның басталатын алдында адамның қолында бүкіл өнімдер болу қажет, себебі бірдей басталу керек и бірдей аяқталу қажет та. Көздің жағы қарайып тұрады. Пигментный дақ па, сонда көздегі сұрақтарыңызды түсінікті қылып қойсаңыздар, көздегі пигментті дақтар менің практикамда болды да. Көздегі пигментті дақтардың этиологиясы өте көп, соның бірі туберкулезда. Туберкулезный дақтары да болады көзде. Мен 2024 жылы маған анасы мен бала келді, көзінің ол басқа симптоммен келді. Мантуы дескені ісікті, и мамасы айтады, көзінде қайта-қайта конъюнктивит шығады деп. Бір көзін қарасам, көзінде пигментный дақ бар да. Значит, ол балада не? Көз туберкулезі. Сондықтан сіздің көзіңізде пигментный дақ бар, оны мынандай нәрсе істеуіңіз деп айта салу, ол мен жақтан өте бір білімсіздік деп білем. Сондықтан ол пигментті дақтың не үшін түскенін білу қажет та, себебін анықтау керек. Минимальный чекап өтіңіз, минимальный анализ тапсырыңыз. Сол анализіңізге қарай причинасын анықтауға болады, неден екен. И соған қарай ем схемасын беріледі. Егер сіз марафонға қатысам деп шешкен болсаңыз, кураторларыңызда толық сіздерге ақпарат береді. Бізде негізі 12 мүшенің барлығын емдейтін өнімдер бар. 300-ден астам ауруды емдейтін өнімдер бар. Ол туралы ақпараттың барлығын только через куратор. Себебі бізде дәрігерлердің саны легі өте аз да, 3 қана дәрігерміз, сіздің барлықтарыңызға жетпейміз. Сондықтан бұл жерде біз күніміз кураторларға қарап қалғанда, кураторлар бәрі. Себебі біз ол кураторларды міндетті базовый медициналық білім беріп, осы программалардың бәрін өткізіп, қандай минусы бар, плюсы бар, қарама қарсы көрсеткіші бар ма, қандай показаниясы бар, қалай жүргізу керек, не істеу керек, питание, су, ұйқы бәрін толығымен үйреткенбіз. Сондықтан оларды мен мини дәрігер деп айта аламын да, кураторларымыздан. Бала топырақ жейді. Енді топырақ жеуінің белгісі ол дефициттер өте көп деген сөз. Сіздер көпшіліктеріңіз ойлайды екенсіздер, анемия болса мен железо препарат ішсем, анемияны емдеймін деп. Өкінішке орай анемияның түрлері өте көп. Сіздің балаңызда тек қана железо дефициті емес, В6, В12, фолий, одан кейін белок жетіспеушілікті анемия болуы мүмкін да. Оның бәрін комплексті түрде қарап емделу қажет. И анемияны емдеген кезде біз оны бір ай емдемейміз. Анемияның емі очищение емінен де ұзағырақта, кемі 3 ай мен 6 ай. Егер 6 айдың ішінде емделіп, гемоглобин белгілі бір дәрежеге жеткізіп та, 3 ай сізді қайтып барып келіңіз, қыдырып келіңіз деп жіберіп, 3 айдан кейін повторный общий анализ кровь тапсырып, железо, ферритин тапсырып, қайта егер анемиясы, железосы түсіп кететін болса, оның өзі тағы бір вопрос, сұрақта. Себебі белгілі бір уровеньге жеткен кезде железо, ферритин, гемоглобин ол не істеу керек? Сақталып қалу қажет. Егер ол белгілі бір себептің әсерінен тағы да түсіп жататын болса, яғни баладан тағы созылмалы воспалительный процестерді іздеу қажет та. Себебі баланың ағзасында созылмалы жүрген инфекциялардың бір минусы сіздің ағзаңыздағы, сол баланың ағзасындағы железо мен ферритиннің түсуіне алып келеді. Сондықтан мен сізге ананы іше салыңыз, мынаны іше салыңыз деп айту мен жақтан өте бір білімсіз дәрігер боп есептелінеді. Себебі сізбен комплексті түрде жұмыс жасау керек. Ол бір күндік іс емес, ол кемі 3 ай мен 6 ай, кейбіреулерде өмір бақи железосы мен ферритинін контрольде жасап тұру керек та. Енді Алла тағала сізге сондай генетика берді, ең әлсіз жеріңіз железо мен ферритин. Енді оған ешкімнің оның
Ол ешкімнің кінәсі емес. Сондықтан сіз өміріңіздің соңына дейін сол балаңыздың железасы мен ферритинін қадағалап, 18 жасқа дейін миына құйып, 18 жастан кейін ол баланың өз денсаулығына жауапкершілікпен қарауды үйрету, ата-ана ретінде ол сіздің міндетіңіз да. Мен кез келген алдыма келген ата-анаға мен солай айтамын да. Сұрақтарыңызды кураторларға қойсаңыздар, сондықтан біздің эфиріміз уақытты лимиттен асты. Бүгінгі эфирдің соңына дейін тыңдағандарыңызға өте қатты қуаныштымын да. 3 күннің ішінде сіздермен бауыр туған туысқан болып қалдық та. Сондықтан сіздерді 28 күндік ақылы марафонды 1 октябрь күні күтемін. Барлығымыз бірге, кураторлармен бірге сол марафонды Өзбекстан, Қырғызстан, Россия, Қазақстан болып бір уақытта бастау нәсіп етсін. 28 күннің ішінде А точкадан көзімізге елестеткен Б точкамызға жетуді Алла тағала жеңілдік етсін. Сондықтан барлықтарыңызды жақсы көремін. Сіздерді қимай тұрмын да. Барлықтарыңызды 28 күндік марафонда күтемін.